Сәлем, достар, сіздермен мен, Ермұрат Бомыш. Қазір біз боламыз. Так. Мен арасында паркур ете аламын. Мәссаған. Бірінші рет көріп тұрмын да үйдің үстінде үй тұрғанын. Үйдің үстінде үй тұрғанын. Қараңыздар, бұл баг екен. Неге осында мир? Бірақ мен осылай істегенде ондайлар болған жоқ, ал қазір бар. Сондықтан мен кеттім жительдермен сөйлесіп қайтайын, не болғанын сұрап. Бұл жительмен де қаш. Ой. Енді мен не істеймін? Так. Мен әзірге, бірақ мен бомж емеспін. Менің үйім жоқ, бірақ жительдердің үйлерінен, адамдар үйлерінен бір үй алатын шығармын. Сұрап, бірақ, иә. Житель, қалайсың? Житель, қалайсың? Жақсы, бро. Не істеп жатсың? Қалайсың? Жақсы. Осы деревняға не болды? Бұл құпия. Бізге деген шайтан шабуылдады. Білмеймін, аты Елес, көзі ақ. Не дейді? Көзі ақ? Жоқ, түн батайын деп жатыр. Достар, менде, иә, сюда тұр. Так. Тез қаштық үйге. Қайсы үйге кіруге болады екен, а? Стоп, оқисын жерге. Мына жақта қайт бір ағай бар, сатушы. Ол деген не сатады андай. Осылай істеуге болады екен ғой. Опа. Мен мына сындырамын мен. Так. Достар, стопқа қоя тұрайын. Жоқ. О, сұрып көрейін. Досым. Сәлем, мен сені бірінші рет көріп тұрмын. Сен ба мені? Сен жаңадан көшіп келген сияқтысың. Мен де ол жақта тұрамын. Уже 3-4 жыл болды. Мә, қайда біліп қойдың мен бірінші рет келгенімді? Бәсе, бәсе, әйтпесе деген менде қателесуім мүмкін емес. Досым, сен атың кім өзіңнің? Менікі Ермұрат Бомыш. Майнкрафттағы. Бірақ өмірде жоқ. Не болды? Зомбилардың дауысы естіліп жатыр, соған қашып жатырмын. Так. Сен ше, фамилия қалай? Тұрсынбаев. Ойбай, қорқытып айттың ғой кәдімгідей. Менікі деген Гаматов. Танысып қояйық. Қолмен ұрайық, иә? Ух. Достар, мен стопқа қоя тұрайын. А, жоқ. Мен до конца 6-7 минут түсіремін. Өйткені менде память жоқ міне. Негізі мен 20-29 түсіретін едім. Бірақ памятім жоқ болып қалды, өкінішке орай. Сен, житель, мына шыға алмайсың. Сен житель болсаң, үй батты. Так. Қайттық па? Ой, былай берсін. Сен, житель, мықты екенсің, иә? Қайда білдім, мен мықтымын, өте мықты. Ойбай. Ана жақта голем. Ой, достар, ана жақта голем бар, прикинь. Мен ұра жаздадым сол жительді. Ол менің қасыма өтіп бара өлтіріп тастай ала жаздады. Сонымен, достар, ұрып тастайын ба? Ұрып жіберсем. Мына ішіне көрмейді екен ғой. Так, шығып көрейінші. Ей, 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 кет, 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 кет. Ой, голем қуып келе жатыр. Достар, маған лайктарыңызды басыңыздар. Енді ана жақта паук, паук, паук. Неге маған бәрі шабуылдап жатыр? Достар, лайктарыңызды басыңыздар. Енді ана жақта голем бар. Так, маған бәрі шабуылдады енді, достар. Маған қоштасу тура келеді, өйткені менде басым ауырып кетті. Рахат болды. Достар, сау болыңыздар. Бұл видео ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Және Дина Досан деген Дина Досан деген каналға тіркеліп және менің достарымның каналдарына тіркеліңіздер. Мысалы, біріншісі ол Ислам Зарипов, екіншісі ол маған, өйткені Олег жақында менің соткамда қайтып ойнайтын болады. Ойнайтын емес енді, мен сот, о, өз соткасымен ойнайды, бірақ менің каналыма видео жібереді және Исламның каналына видео жібереді. Сонымен қатар, если ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар және подписываться етіңіздер.